сәлеметсіздер ме достар? Менің каналыма қош келдіңіздер. Каналыма тіркеліп пікір жазуды ұмытпаңыздар. Қайта жанған бақ 2 бөлім. Өзіңіз жақсы жан болсаңыз, осындай ер азамат сізге де жолығар. Анам айтқандай, жалғыздық жаратқанға ғана жарасқан екен. Сондықтан да азғана ғұмырымызда рухани жанымызға жақын, өзіңізбен бірге мұңайып, бірге күліп, өмірдің барлық нығметін бірге бөлісетін ер азаматыңыздың болғаны қандай жақсы. Мен де алғашқы күйеуімнен жазықсыз жапа шегіп, таяқ жеп, қорланып жүргенімде, пешенем болар деп іште рухым сынып, осындай өміріме көндіге бастап едім. Сол кездері біріншіден құрбым, екіншіден ата-анамның қолдауымен өмірім күрт өзгерді. Болмаса қазіргі таңдағы өмірім қалай болар еді? Осы орайда ата-анам мен бауырларыма алғысым шексіз еді. Сол алғашқы күйеуім мен кеткеннен кейін арада көп уақыт өтпей-ақ енем бір қыз тауып беріп қайта үйленіп алыпты деп естідім. Бірақ ол қызбен де көп тұра алмай ажырасып кетіпті деп естідім. Содан атам қайтыс болғаннан кейін бір ажырасқан жалғыз басты келіншекпен көңіл жарастырған екен. Сол келіншек ендігі енем мен күйеуінің екі аяқтарын бір етікке тығып ұстап отыр екен. Екі қайын сіңілімді күйеуге беріп, үйлеріне жолатпай да қойыпты. Ал енем келінге келін болсаң жағасын дегеннің кейпінде жүргенге ұқсайды. Әрине, мен ол кісілерге табаламаймын да, бірақ көп асқанға бір тосқан дегендей, Алла ешкімді жазасыз қалдырмайды. Адамның көз жасы ешкімді жібермейтініне көзім жетті. Әрбір қыз бақытты болуға лайықты.